Алдағы күндері аңқаны кептірер аптап ыстық болады. Қазгидромет маусым айының 2-ші және 3-ші 10 күндігінде болжам жасады. Төбеден шақырайған күннің температурасы 43 градусқа дейін жетуі мүмкін. 2-ші 10 күндіктің аяғында ауа температурасы сәл төмендейді, сондай-ақ өткінші жаңбыр найзағай күтіледі. Дегенмен жауын-шашынның айлық мөлшері белгіленген нормадан аз болмақ. Ай соңында ауа температурасы қайта көтеріліп, шаңды дауыл мен жел тұрады. Аталған болжамдардың әсерінен аймағымызда төтенше өрт қаупі сақталады. Жалпы алдағы күндері жауын-шашынсыз ауа райы болады. Ауа температурасы түнде плюс 15-20 градус шамасына, күндізгі температура плюс 37-42 шамасына дейін көтеріледі. Кейін 2-ші 10 күндіктің аяғы мен 3-ші 10 күндіктің басында ауа температурасы азап салқындайды. Түнгі температура плюс 15-20-ға дейін салқындаса, күндізгі температура плюс 25-35 градус шамасына ауытқымалы болады. Кейін 3-ші 10 күндіктің аяғында, яғни 25-ден кейін ауа температурасы қайтадан 43-44 қатты ыстыққа көтеріледі. Осы апта ыстық күтіп тұрмыз, келесі аптада қайтадан салқын күтіп отырмыз. Циклон мен антициклонның жиі ауысуына байланысты.